Бар жоғы 100 жыл бұрын Сырдарияның қалың тоғайларында самал емес, жолбарыс жүретұғын еді. Ол әпсаналық ямаса хинд жолбарысы емес, ал хақиқи орайлық Азия жолбарысы. Ол тынышлықтың хүкімдары, адамлар еле бақырмастан сыбырласып сөйлесетұғын жерлердің иесі еді. Туран жолбарысы бүгін жоқ болып кеткен, ұмытылған, бірақ бір уақытлары ол ұлы жыртқыш болған. Оның ақырғы ойпатлар һәм қамсылықлар бойлап жаңғырып естілетұғын еді. Және де қазір оны дерлік ешкім еслемейді. Оның көрінісі ескі мозаикалардың сырланған бетінде және де ескі медреселердің дивал суреттерінде, сондай-ақ ғарылардың тамамланбаған әпсаналарында сақланып қалған. Біз жолбарыстарды тек қана Хиндістан, тропик һәм джунгли тоғайларында жасайтын хайуан сипатында тән аламыз. Бірақ дегенменен ол бірнеше дәуірлер алдын бізде де орайлық Азияның дәл ортасында жасаған. Неге осындай құдіретлі хайван бұнша тез жоқ болып кетті? Бұған кім айыплы? Бұны біз түсінуіміз үшін һәмме нәрсе басланған жерге, яғни өтміштің қалың бүгінгі күнде кесіліп жоқ болған тоғайларға саяхат етеміз. Егер сіз шайхунның білім суына сүңгуге даяр болсаңыз, біз басладық. Шамаменен бір әсір алдын Азия аймағында 100 мыңнан астам жолбарыс жасаған болса, бүгінгі күнге келіп олардың тек қана 4-5 мыңы ғана сақланып қалған деп айтуымыз мүмкін. Бірақ бұл саналарда анық емес, айырым деректерде жолбарыстар бұннан да аз қалғанлығы көрсетіледі. Өзбекстан халқы арасында жолбарыс дегенде көбірек ұзақ шығыс һәм де Қобла Азия тоғайларында жасайтын хайуан көз алдымызға келеді. Дегенменен өткен әсірдің басларына шекем жабайы жолбарыстар Өзбекстан аймағында да жасап келген. Яғни бұл аймақтарда ұшырасатын сирек жолбарыс түрі туран жолбарысы деп аталған. Патша Россиясының басқыншылығы һәм олардың жолбарыстарды жоқ етуге қаратылған саясаты, сондай-ақ адамлардың хайуанлар жасайтын жерлерге кіріп баруы және де тоғай һәм тоғайлықлардың қиратылуы, тері һәм аң аулау ақыбетінде бұл сирек ұшырасатын жыртқышлар бүткілей қырылып кетті. Ақырында 2003 жылы туран жолбарысы глобал көлемде жоқ болып кеткен түр сипатында расми тізімге алынды. Бұл жолбарыстар кейде Каспий жолбарысы, яки Түркістан жолбарысы атыменен де танылған. Олар орайлық Азияның қазіргі Өзбекстан, Қазақстан, Түркменстан аймақтарында, сондай-ақ Афганистан, Кавказ таулары, Әзербайжанның субтропикалық тоғайлары сияқты жерлерде жасаған. Өзбекстанда болса Ташкент, Шыршық, Ферғана, Сырдария һәм Сурхандария уалаятларының Қамслы һәм тоғайлы аймақларында ұшырасады. Мысалы 130 жыл алдын Ташкент атрапы, қазіргі Қойлық, Бесағаш һәм Чыланзар аймақлары жанындағы тоғайларда бұл жыртқышларды ұшырату мүмкін еді. 20 ғасыр басларында музей коллекцияларында сақланып отырған 20-ға жақын жолбарыс сүйеклері һәм тоқмалар үстінде өткерілген генетикалық зерттеулер Каспий жолбарысы һәм Сибирь жолбарысының генетикалық ұқсаслығы жоғары екенлігін көрсетті. Олардың ұлыма бабасы бұннан 10 мың жыл алдын Шығыс Қытайдан Орта Азияға тарқалған болуы мүмкін. Олардың айрым топары болса, кейін ала Россияның ұзақ шығысындағы аймақларға өтіп, сол жерде Сибирь жолбарысы түрін қалыптастырген. Туран жолбарыстары адамға сирек hüjum еткен. Олар табиғатынан сақ болып, адамлардан қашуға харекет еткен. Аңшылардың есінде сондай жағдайлар ұшырасады. Адамлар бірнеше жыллар дауамында жолбарыстар менен бір аймақта жасаған, бірақ оларды көрмегенде. Бұл болса олардың жасырын, сергек,
табиятынан дерек береді. 19 ғасыр ақырында орайлық Азияға кіріп келген патша Россиясы әскерлері бұл хайуанлардың табиғи жасау орталығын бұзып, оларға қарсы кең көлемлі аулар шөркемлестірді. Мәселен, 1883 жылы 27 февральда Түркістан әскери округы басшысы Ташкент һәм Чыназ аралығында жасайтын жолбарыстарды жоқ ету хақында бұйрық берген һәм оған 12 батальон тартылған. 19 ғасырдың 30 жылларында болса Бесағаштағы Бөріжарда жасаған бір жұп жолбарысты өлтіру үшін мыңлаған адамлар тартылғанлығы хақында да мағлұматлар бар. Совет дәуірінде де бұл хайуанлар ұзақ жасай алмайды. 1940 жыллардың ақыры, 1950 жыллардың басларында олардың соңғы іздері тізімге алынған. Грузияда болса 1922 жылы өлтірілген жолбарыстың қатырылған терісі Тбилиси музейінде сақланады. Азербайжанның Құбыла бөлімінде, атап айтқанда Талыш тауларында һәм Ленкаран уалаятында болса 1960 жылларға шекем жолбарыслар ұшырасқан. Айрым деректерге көре соңғы Туран жолбарысы 1970 жылы Түркияның Құбыла шығысында атып өлтірілген. Хорезмде болса 1957 жылы жолбарыстың соңғы уәкілі жоқ етілген. Хорезм оазисі бұл жолбарыслар үшін ең ахметлі макаллардан бірі болған. Әмудария дельтасы. Қалың қамыслықлар, тоғайлар бұл жұртқышылар үшін қолайлы жасау орны еді. 1920-1930 жыллары бұл аймақта 70-тен астам жолбарыс бар еді. Бірақ 1940 жыллары олардың саны 20-ға шекем азайды. 1942 жылы 12, 1947 жылы 6 жолбарыс ғана тізімге алынған. 1935 жылдан 1950 жылға шекем 11 жолбарыс атып өлтірілген. Бүгінгі күнде Туран жолбарысының жалғыз сақланған физикалық үлгісі Қарақалпақстан тарих һәм мәдениет музейінде көрсетіледі. Олардың денесінің ұзынлығы 2,7 метрден 2,9 метрге шекем. Орғашлары болса 2,4-2,6 метр болған. Еркеклерінің ауырлығы 170-240 килограмм. Орғашлары болса 85-135 килограмм атрапында болған. Олар түнде белсенді болып, олжа ізінен әсте, бірақ тынық жүріп, ұзақтан секіріп, хүжім еткен. Қатты ұйқы халаты 1,5 суткаға шекем дауым еткен. Олар суда жақсы жүзген, тек қараңғы түскеннен кейін ғана аң аулаған. Жұпласу дәуірі февраль ақыры, март басларына тура келген. Хамледарлық дәуірі 95-112 күн болған. Әдетте 2 жылда 1-2-4 бала туған. Жаңа туылған жолбарыс баласы 1,3-1,5 килограмм болған. Көзлері 6-8 күннен кейін ашылған. Анасы балаларды жалғыз өзі тәрбиялаған һәм әкесін олардың қатарына жақындатпаған. Туран жолбарыслары 40-50 жыл жасаған. Түрк халықтары арасында жолбарыс тымсалы мәртлік, әділдік һәм құдірет белгісі болып келген. Фольклорда ол бархолла оң образда суретленген. Ауыл халқы арасында жолбарыслардың қабірстанларға кіргенлігі, қабір атрапында айланғаны хақында да гүрріңлер сақланып қалған. Есткен болсаңыз, әлбетте бұл жас үлкенлер тарапынан айтылып келінген. Айтылуынша, бұндай жағдайларда адамлар үйлерінен шықпай, оны шерім деп тыныштандыруға әрекет еткен. Айрым рауиятларда болса, егер жолбарыс адамға хүжім етпекші болса, оған маған емес, айға шап деп мұражат ету ұсыныс етілген. Бұндай сирек ұшырасатығын хайуан жоғалып кеткен болса да, оның табиаттағы орны, мәдени естелігі тымсалы һәм тарихтағы рөлі халық санасында сақланып қалмақта. Қазіргі күнде дүнияда 7 түрдегі жолбарыс бар болса, солардың ішінде ең ірісі Амур жолбарысы, оннан кейін Туран жолбарысы еді. Оның жоқ болуы тек биологиялық жоғалту емес, ал мәдени һәм тарихи мирастың да зиянлануы дегені. Туран жолбарысы табиат оны бекарлаған үшін емес, ал адам оны жанында орын жоқ деп білген үшін жоғалып кетті. Яғни, әрбір оқ атылғанда, әрбір қамыслық өртелгенде, әрбір тоғайлық кесілгенде біз оны тірі дүниядан өшіріп тасладық. Бірақ ол елеге дейін есімізде. Музейлерде сақланып отырған сүйеклер қалдықларында.
және де халық қосықларында һәм айемгі гілемлердің нағысында жасап келмекте. Ол адам һәм жабайы табиғат арасында жоғалған тең салмақтылықтың нышанына айланды деуіміз мүмкін. Яғни, оның тағдырында бүткіл аймақтың тарихы жәмленген. Әпсаналардан заводларға шекем, шөпшарлардан тракторларға шекем. Соны айтып өту керек, Туран жолбарысы апай хайуан емес еді. Ол күш-құдірет және де ар-намыс һәм тынышлық және де еркінлік тымсалы болған. Бүгін оны еске алар екенбіз, тек қана өтмішке емес, ал келешегімізге де назар таслаймыз. Себебі тек түрлері емес, өз нышанларын ұмытқан мәдениетларда жоғалып кетеді. Бәлкім Туран жолбарысын еске түсіру арқылы біз или жоқ етілмеген нәрселердің қадірін білуіміз мүмкін. Бұл Жайхун жойбар еді. Егер бүгінгі сан сізге ұнаған болса, лайк басың, комментарий жазың һәм достарыңызға жіберіп қойың. Сіз сұраған һәм сіз күткен темаларда ізденуді давам етеміз. Кейінгі санларда көріскенше.